Ал Өскеменде Ертіс өзенін ластаған кәсіпорын жеңіл жазамен құтылды. Жазда ағын су көбіктеніп жағымсыз иіс шыққан еді. Сөйтсе өзенге кәріз қалдығы қосылып кеткен. Тұрғындар өзеннің мөлдір суы сабын төгілгендей лайланып кеткенін көріп дабыл қаққан еді. Тіпті видеоға түсіріп әлеуметтік желіге жүктеген. Осыдан кейін экологтар тексеріс жүргізіп, Ертістің ластануына май акционерлік қоғамын кінәлі деп тапты. Себебі осы мекеменің кәріз жүйесі бітеліп, қалдық су жер бетіне шыққан. Кейін ол жаңбыр суымен араласып өзенге құйылыпты. Су деңгейі төмендеп кеткенде жағалауда дақтар қалған. Оның иісі қолқаны қабады дейді мамандар. Енді аталған тексеріс нәтижесінде мекемеге келешекте бұл заңбұзушылықтарды болдырмау мақсатында сәйкес ұсыныстар берілді. Және де 2,5 миллионнан астам ақша айыппұл салынды. Және де мемлекет мекемеге аталған осы ластанған Ертіс өзенінің бойындағы ластанған жерді ремедиация жоспарына сәйкес тазалау бойынша талап қойылды.